Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі мен әдебиет пәнінің 7-ші сыныпқа арналған виртуалды сабағына қош келдіңіздер. Бөлімі – спорт және денсаулық күтімі. Тақырыбы – еңбекпен келген жеңіс. Нөмірі – 9-ші сабақ. Осы сабақта қол жеткізетін сабақ мақсаттары. Тыңдалымның негізгі мазмұнын түсіне отырып, берілген ақпараттарды кестеде, диаграммада, сызбаларда қолдану. Сұраққа жеті балады сарқылы алдарыңыздағы суретте нені көріп байқадыңыздар. Суретті көріп, мына сұрақтарға жауап берсеңіздер. Мына суреттерде не бейнеленген? Қазақстанның қандай олимпиада жеңімпаздарын білесіздер? Өте жақсы, балалар, мен сіздерге ықтимал жауаптарды айтайын. Суреттерде олимпиадаға қатысатын спорт шеберлері мен олимпиада нышаны көрсетілген. Олимпиада нышаны ретінде бір-бірімен айқаса байланысқан 5 дөңгелек олимпиада сақиналары бейнеленген. Бұл сақиналар 5 түске боялады. Көк, сары, қара, жасыл және қызыл. 4 жылда бір рет өткізілетін ең ірі халықаралық кешенді спорттық жарыс дейді. Олимпиада ойындарының ұраны – тезірек, жоғарырақ, күштірек. Спорт шеберлеріне келетін болсақ, Василий Жиров, Бекзат Саттарханов, Ермахан Ибраимов, Ольга Шишигина, Бақтияр Артаев, Бақыт Сәрсепбаев, 94 келіде өнер көрсеткен ауыр атлетіміз Илья Ильин. Бірінші алтынында велошабандозымыз Александр Винокуров жеңіп алды. Майя Манеза, Светлана Подобедова, Ольга Рыпакова, Серік Сәпиев және тағы да басқалары. Я, балалар, еліміздің спортшыларын білетінімізге көзімізді жеткіздік. Ал ендеше, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы еңбекпен келген жеңіс. Осындай спортшымыз грек-рим күресінің олимпиада жеңімпазы Үшкемпіров жақсылық туралы жақынырақ танысатын боламыз. Бүгінгі сабақта кездесетін жаңа сөздермен таныса отырайық. Спорт шебері, бапкер, кәсіподақ, еңбегері, мұражай, малдәргерлік, жүлдегер, нұсқаушы. Жаңа сөздерді үш тілде оқып үйренсек. Спорт шебері, мастер спорта, Master of Sport, бапкер, тренер, коуч, кәсіподақ, профсоюз, трейнер, еңбегері, герой труда, Hero of Labor, мұражай, музей, мюзим, малдәргерлік, ветеринар, ветеринариан, жүлдегер, призер, прайз, юнна, нұсқаушы, инструктор, инструкция. Сіздерге мәтін оқитын боламын. Мұқият, тыңдаңыздар. Жақсылық Үшкемпіров 1951 жылы Жамбыл облысында дүниеге келген. Семей университетін, Қазақ спорт және туризм академиясын бітірген. КСРО чемпионатының алтын, күміс және қола жүлдегері. КСРО халықтар спартакиадасының жеңімпазы. 1980 жылы Еуропа чемпионатының күміс жүлдесін. 1981 жылы әлем чемпион атағын жеңіп алды. 1980 жылы Мәскеуде өткен олимпиада ойындарының жеңімпазы болды. Қазақ КСР мемлекеттік спорт комитетінде нұсқаушы, республикалық кәсіподақтардың ерікті дене шынықтыру, спорт мектебінің директоры қызметін атқарды. 1993 жылдан Жақсылық спорт клубының директоры құрмет белгісі орденімен марапатталған. Бірінші тапсырма. Тыңдалған мәтіннің негізгі мазмұнын түсініп, сызбаларда берілген ақпаратты сипаттаңыз. Критерия – мәтіннің мазмұнын түсініп, шартты белгілер түрінде берілген ақпаратты қолданады. Дескриптор – мәтіннің мазмұнын түсінеді, қолданады. Белгідегі ақпаратты сипаттай алады. Өте жақсы, балалар, мен сіздерге ықтимал жауаптармен
таныстырсам. 1980 жылы Европа чемпионатының күміс жүлдесінің иегері, 1951 жылы Жамбыл облысында дүниеге келген, 1980 жылы Мәскеуде өткен Олимпиада ойындарының жеңімпазы болды. 1981 жылы әлем чемпионы атағын жеңіп алды. 1993 жылдан бастап Жақсылық спорт клубының директоры болған. Екінші тапсырма. Кестедегі сөйлемнен құрмалас сөйлемдерді қосу белгісімен белгілеңіз. Критерии. Сөйлемнің мазмұнын түсініп, кестені таңбамен белгілейді. Дескриптор. Сөйлемнің мағынасын түсінеді, құрмалас сөйлемді анықтайды. Өте жақсы. Ал енді, балалар, өздеріңізді тексеріңіздер. Жарайсыздар. Құрмалас сөйлемді дұрыстапты деген ойдамын. Құрмалас сөйлемнің ережесіне тоқтала, кетейікші. Құрмалас сөйлем екі немесе бірнеше жай сөйлемнен құралып, күрделі ойды білдіретін. Мағыналық жағынан өзара байланысты бір тұтас сөйлем. Қызметі жағынан оның жай сөйлемнен өзгешелігі жоқ. Екеуі де ойды екінші бір адамға білдірудің құралы. Құрмалас сөйлем жасалу жолына қарай үш түрге бөлінеді. Салалас құрмалас сөйлем, сабақтас құрмалас сөйлем, аралас құрмалас сөйлем. Сіздер құрмалас сөйлемнің мынадай белгілеріне тапқан боласыздар. Кем дегенде екі жай сөйлемнен құралып, әр сөйлемде предикаттық қатынас болады. Кей жағдайда бастауыш айтылмағанымен баяндауыш арқылы білініп тұрады. Ал құрмалас құрамындағы жай сөйлемнің әрбірінде баяндауыштың болуы міндетті. Үшінші тапсырма. Диаграммада берілген бағандағы жылдары мен оқиғаларын жазып, 3-4 сөйлем құрастырыңыз. Дескриптор. Диаграммада берілген мәліметтер түсінеді, жылдары мен оқиғаларды пайдаланып, 3-4 сөйлем құрастыра алады. Өте жақсы, балалар. Енді ықтимал жауаптарымен салыстырсақ. 1951 жылы дүниеге келген. 1980 жылы қазақ елінің спорт шебері Жақсылық Үшкемпіров Олимпиада жеңімпазы атанды. 1981 жылы әлем чемпионы атанған еді. 1993 жылы Жақсылық спорт клубының директоры болды. Өте жақсы. Сабақтың соңы. Яғни бүгінгі сабақтан түсінгендеріңізді осы кестеге жазып топтастырсаңыздар. Қызметі, чемпионның жетістіктері, оқыған оқуы. Өте жақсы, балалар. Енді ықтимал жауаптармен сәйкестендірсек, қалай ойлайсыздар, сіздердің де жауаптарыңыз сірә осылай болуы мүмкін ғой. Чемпионның жетістіктері. Қазақстан және халықаралық турнирлердің жеңімпазы, КСРО чемпионатының алтын, күміс және қола жүлдегері, КСРО халықтар спартакиадасының жеңімпазы, 1980 жылы Еуропа чемпионатының күміс жүлдесін, 1981 әлем чемпионы атағын жеңіп алды. 1980 жылы Мәскеуде өткен Олимпиада ойындарының жеңімпазы болды. Ал қызметі Қазақ КСР мемлекеттік спорт комитетінің нұсқаушы, республикалық кәсіподақтардың ерікті дене шынықтыру спорт одағы спорт мектебінің директор қызметін атқарды. 1993 жылдан Жақсылық спорт клубының директоры болған. Оқыған оқу орны Семей мемлекеттік университетін, Қазақ мемлекеттік спорт және туризм академиясын бітірген. Өте жақсы. Енді бүгінгі сабағымызды қорытындыласақ. Сабақ мақсаттарына жете алдыңыздар ма? Қажетті білімді толық меңгердік пе? Қайдағыны қалыптастыра алдыңыздар? Келесі сабақта неге көңіл бөлуіңіз керек? Ізденіс жұмыстары өлкеңізден
шыққан олимпиада жеңімпаздарының өмір баяны мен жетістіктерін зерттеу, олардың қандай еңбектер жасай отырып жеңіске жеткен жолдарын зерттесек, еңбекпен келген жеңіс атты тақырыбындағы сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.